Қазақстан мемлекеті негізінде ата заң конституция бекітілгенде біз зайырлы мемлекет болып бекітілгенбіз. Зайырлық деген сөздің мағынасының өзі ар-ұждан, діни сенім наным бостандығы деген мағынаны береді. Қазақстан мемлекетінде 130-дан астам ұлт өкілдері тату-тәтті өмір сүріп отырды. Және де көптеген дін өкілдері тұрады. Енді соған байланысты бізде заң бойынша бекітілген жаңағы зайырлы мемлекеттері діни наным сенім бостандығы әр адам өз құқылы дейді. Қай дінді ұстанғысы келсе, қай дінге барғысы келсе, мысалы мұсылман дінін ұстанып жүрген адам бірден христиан дінін ұстанамын десе, ол өзі құқысы. Сол сияқты тура христиан бағытында дінінде жүрген адам мен мұсылман дінін ұстанамын десе, ол өзінің жаңағы құқысы бар да. Сол зайырлы мемлекет деген сондай бір үлкен мағынаны береді. Зайырлы мемлекет болғаны бізде қандай конституция бар, сол ата заңға бағыну біз әрбір адам баласы міндетті. Көптеген хадистер бар. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уәссәлләм кезінде өзі айтып кеткен ғой, негізінде сахабалар айтады, ей сендерге дейді, қара нәсілді хабаши ұлтынан басшы келіп басшы болып тағайындалатын болса, сендер оған итағат етіңдер, яғни оған бой ұсыныңдар дейді. Сендер оған бой ұсынғандарың жаңағы пайғамбарға бой ұсынғандарың, ал енді кімде кім пайғамбарға бой ұсынса, ол құдайға, алла тағалаға бой ұсынғандар дейді. Президентіміздің мынау ата заңға әкеп соғып отырған көптеген өзінің конституция заңдары бар, сол заңдардың барлығы да өте қолайлы. Соның арқасында біз қазіргі уақытта тату тәтті бейбітшілікте жақсы өсіп өркендеп келе жатқан мемлекетке айналып келе жатырмыз.